Әбіш Кекілбаев, аңыздың ақыры. Екінші бөлім, мұнара. Бәрі де мұның сол жөткірініп қалғанынан болды. Әйтпесе, айналасын алыстан шолып келе жатқан қалың нөкер мұның қасына тоқтамайтын еді. Не шайтан түрткенін өзі де білмейді. Аяқ астынан тамағының жыбырлап қоя бергені. Қайдағы аяқ астынан болсын? Әмірші бүгін намазға келеді деген хабарды естігенде ақ, бұның екі тізесі дірілдеп ала жөнелгенді. Қорыққан баладай бірден сыр алдырып алғанына қысылып, қасындағыларға қарап еді, біразы қобалжып тұрса керек. Әдетте түндеріңкі жүретін қабақтары жұмсарып, өңдеріне күлкі де емес, қорқынышта емес, бір бейжай сезімнің табы қонақтапты. Іштеріндегі мосқалдары ғана сыр берген жоқ. Келсе келгені жақсы дегендей мұрттарын ширатып қояды. Көздерінде бір қуақы ұшқын ояныпты. Мұндайда қуану керек екенін, қорқу керек екенін білмейтін жастау жағы жүздері қуғыл тартып, абыржыған қалып танытты. Бұрын анадайдағы медресе үйіне әр таң сайын ала күйме кеп кіргенде ол осылай абдырап сала беретінді. Ондайда сонау етектен төбеге дейінгі шым-шытырық ағаш тордың ішіндегі жүздеген адам бәрі бірден сайрап қоя берген тордағы құстардай, әне өзі келді деп сыпсың ете қалатынды. Жүздеген кісінің аузынан бір сәтте бірдей шыққан үш сөз таңғы ауаны тесіп өтіп, күймеден түсіп жатқан ұлы әміршінің құлағына жетіп барғандай көрінетін оған. Күні бойы медресе жақтан көз алмайтын, әнекей өзі қарап отыр. Сонау көк домалақ күмбездің төбесінде жыбырлап жүрген кішкене ноқаттардың аузынан шыққан осы сөз мұнараның шар басында тұрған мұның құлағына ап-анық естіледі. Әлде кім әмірші туралы бірдеңе айта қалса, тура көк желкесінен кеп жебе қадала кеткендей, тұла бойы дүр түршігіп, қара шашақты найзаларын көкке шаншып, сақшылар қоршап тұрған медресе жаққа жалт қарайтын. Бірақ самсап тұрған қарулы сақшылардың ешқайсысы елең етпегенін көріп, жүрегі орнына түседі. Бірақ қашан күн еңкейіп, сарала күйме қара ат мінген қалың нөкерді соңынан ертіп сарайға қайтқанша, медресе жаққа елегізіп қайта-қайта қараумен болатын. Рамазан айының төрті күні дәл осы арада әмірші мешіттің ірге тасының қалай қаланып жатқанын өз көзімен көріп тұрды. Бірақ бұның анадайда көп нөкердің ішінде тұрған әміршіге бұрылып қарап алуға жігері жетпеді. Екі кісі алма кезек алып беріп тұрған қыш кірпішті тұқшыңдап қалай берді. Олардың қиюының қалай келіп жатқанына да жөнді зер салған жоқ. Содан бері 4 ай өтті. 500 кісі тауда тас шығарып жатты. 200 кісі оны сол арадан жылдыратып өңдеді. Арба жеккен 95 піл тасып тұрды. 4 ай бойы таңертең күн көтеріле, сары күйме медресе ауласына келіп кіреді де, күн бата ат мінген қалың нөкердің ортасында сарай жаққа қайтып бара жатады. 4 ай бойы естігені, әне, анада өзі қарап отыр. Мешіттің біткеніне 3 күн болды. Ішінде әр қайсысының биіктігі 7 құлаштан асатын тастан қашалған 480 баған бар. Әміршінің денсаулығына дұға оқып, жорықтарына бата беретін бұл мешітте бәрі алтын, бәрі мәрмәр. Мешіттің көк күмбезі тіпті сонау сеңгір аспанның өзіне көгілдір сәуле шашқандай. Әншейінде шыжыған шілдедегі апта ыстықтан отқа ұсталғандай өңі тайып, ақ айрандап тұратын ол бүгін қайтадан ніл жүгіріп мөлдірей қалыпты. Үш күннен бері жұма намазды күтіп тұрған мүәзінен бүгін ғана байтақ шаһарды түгел жаңғырықтырып азаншының айқайы шыққанды. Жұма намазды осында кеп оқыған әмірші мешіттен шыққан соң оның сырт ажарын қызықтады. Мешітті шыр қайналдыра 4 мұнара салынғанды, соларды барып көрді. Бір мұнараның түбінде ода тұрғанды. Әмірші өзіне жақындаған сайын құты қашты.
Ту сыртындағы көк сида мұнара қақ төбесінен шаншыла құлап келе жатқандай басын көтермейді. Тамағы құрғап, кеуіп қалды. Демі жетпей, тынысы тарылып барады. Дымы ішінде боп, тыныш тұруға тырысқан ол бәріне де шыдап бақпақшы болды. Бірақ көмейі әлденеге қыж-қыж жыбырлап тамағы қышып қоя берді. Қап қайдағы пәле қайдан тап болды, деп ойлауақ мұң екен, алқымға толып, қылғындырып тұрған бәлекет босанатын жер іздеп, абайсыз жөткірініп қалды. Ол аз дегенде тағы жөткірінді. Екі беті ду қызарып кетті. Сол ақ екен, мұның деңгейіне жетіп қалған сарала нөкер кілт тоқтады. Тамағын буып тұрған жөтел жым болды. Бұның жасаурап кеткен көзі қақ ортадағы аласа адамның басын әнтек шалқайтып, мұнараға қарағанын шалып қалды. Әміршінің сол екенін іші бірден сезді. Бірақ тіктеп қарауға батылы жетпей, көзін төмен салып тұра берді. Бұны салған қай шебер? Деп сұрады болмашы естілетін бәсең дауыспен. Ор төбелік шебер, деді бас ұстаның орнықты қоңыр даусы. Сарала нөкердің ылдырмақ-шылдырмағы біраз ұзаңқыраған соң, бода назарын тіктеп еді, хан нөкерінің көбінің көзі артта бұрылып, мұнараға емес, мұның өзіне қарап бара жатыр екен. Ертеңіне таңертең, маңдайына асыл тастардан шытыра салған абажа қақпаның алдына кеп тоқтаған алпыс еркектің ішінде ор төбелік шебер Жаппар да тұрды. Хош иіс аңқып қоя берді. Әлде бір тұстан лып етіп самсап тұрған айбалталы сақшылар көрінді. Самал леп көтерілгенде. Ол бағы ішіндегі сансыз хауыздарда шапшып жатқан салқын судың лебіді. Жолға төселген қызыл шиыршықта жаңа ғана жаңбыр жауып өткендей су-су. Екі бетте ағаш сайын жеке-жеке қонақтаған әр алуан тауыстардың күнге шағылысып қырық құлпырған жылтырақ қанаттарында да меруерт төгіп құйғандай мөлдір тамшылар жылтырайды. Арқаларында екі жағына екі ту байлаған алабажақ шатыр орнатып, қызғылт шәйеден малынтып жабу жапқан алты піл үйретушілерінің әміріне бірде түсініп, бірде түсінбей қап, бірі ілгері, бірі кейін, әр қайсысы әр уақытта тізе бүгеді де, орындарынан да үздік-создық кешігіп көтеріледі. Басына дағарадай қып, сәлде орап, бір ұшын тас төбесіне шиыра түйіп, ал екінші ұшын тізесіне жеткенше салбыратып қоя берген алты едірек мұрт сыптығыр қара, астарындағы алпамса жануарларға көздері шатынап, қолдарындағы жіп-жіңішке темір шыбықтарын үсті-үстіне сермеліп, кіжініп қояды. Еңгезердей хайуандар құдды бір солардың әлгіндей алақандай боп бедірегендерінен қаймығып, ерсі мол денелерін еркін көндіре алмай, майда құмаққа әлденеше омақасып, орындарынан әзер тұрып кетеді. Соның бәріне анадайдағы ағаш арасынан қызықтай қарап отырған орғылт еліктер жол бойында саудырап көп адам көрінгенде бет-беттеріне бытырап қаша жөнелді. Олар әуелі бағы ішінде үлкен тұт ағашының түбіндегі парсының масаты кілемі төселген көлеңке бастырманың астында мұнтиып-мұнтиып отырған үш кішкене баланың алдарына барып тізелерін бүгіп тағзым етті. Үш бала орындарынан тұрып, ту түпте, сарайдың алдындағы сая жайда зер төгіп тіккен шаршы бөстекте қос құс жастықты шынтақтап, қарсы алдындағы ішінде қан күрең қызыл алмалар жүзіп жүрген, жан-жағын тарғыл мәрмәрдан көмкерген хауыздан көкке шапшып шығып, орта жолда қайтадан омырыла құлап түсіп жатқан ақ түтек суға қарап, үн-түнсіз ойға шомып отырған әміршіге бастады. Таққа 20 адымдай жер қалғанда олар кілт кідіріп, жер тізерлеп, қол қусырып, қайта-қайта иіліп тағзым етті. Үстіне мол пішілген өрнексіз желең шапан жамыла салған әмірші шұбатылған мол жеңінен қолын зорға қылтитып, анадай жерде бір қапталда қырын орналасқан жеті уәзіріне әлдене деп белгі берді. Төр жақтарында отырған бас уәзір екі қолын көкірегіне апарып тағзым етіп, орнынан тұрды да, ту сырттарындағы көлеңке бастырманың тасасына қарай кетіп қалды. Көп ұзамай қайта көрінді.
Соңында қолына жерге шұбатылған жібек сүлгінің үстіне салып, кішкене табақша көтерген бір топ жігіт. Бас уәзір жер тізелеп отырғандардың алдарына келіп бірдеңе деді. Оны соңғы қатарда жан-жағына алақтай қарап отырған мойыл көз қара жігіт Жаппар естіген жоқ, түсінген де жоқ. Қолдарына табақша көтерген жігіттер бұлардың әр қайсысының қасына бір-бірден кеп тұра қалды да, бастарына алтын күмісі аралас бір уыс теңгені саудыратып төге салды. Сосын иіліп, алақандарындағы табақшадан аузын жібек шашақпен буған жұдырықтай кішкене қалтаны ұсынды. Жер тізерлеп отырғандар бастарын жерге жеткенше үсті-үстіне иіп тағзым етті. Әмірші олардың тағзымын қабыл алғанын білдіріп, ек қаққандай болып еді. Басындағы қардай аппақ шошақ бөркінің маңдайындағы бармақтай оқшау лағыл бір түрлі аса суық ұшқын шашып, оқыс жалт ете қалды. Бас уәзір ымқақты. Жер тізерлеп отырған әмірші алыс жорықта жүргенде елде елеулі қызметі сіңген бір топ еркек орындарынан көтерілді. Олар төменірек шегініп, жолдың бір қапталындағы айлапат тұт ағашының көлеңкесіне барып тұрды. Әмірші енді шет елдерден келген елшілерді қабылдайтын болды. Олар да әуелі үш балаға, ханның үш сүйікті немересіне кеп тағзым етті. Сосын үш бала елшілердің қолындағы шиыршықтаулы қағазды алып, аталарына беттеді. Оған үш адымдай қалғанда, үш рет тізелерін бүгіп тағзым етті де, қолдарындағы қатырма қағазды ұсынды. Сосын тағы да үш рет тағзым етіп, орындарына оралды. Әр елшіні екі жағынан екі сарай төресі қолтықтап, әміршіге қарай алып жүрді. Олардың соңынан елшілер әкелген сыйлықтарды көтеріп, келе жатқан сарай қызметшілерінің ұзын шабақ тізбегі көрінді. Елшілер әміршіге 10 шақты адым қалғанда, оң тізелерін бүгіп, қол қусырып, бастарын иіп тағзым етті. Оларды қолтықтап келген төрелер сол арада тұрып қалды да, қапталда отырған уәзірлер орындарынан тұрып, шетелдік меймандарды қолтықтарынан демеп, ханға беттеді. 4-5 аттаған соң тағы да кідіріп тағзым етті. Әмірші жақынырақ келіңдер дегенде ишарат білдірді. Елшілер енді 2-3 аттады да, бастарын иіп, қол қусырған күйлері, салмақтарын екі өкшелеріне салып, жер тізелеп отыра-отыра кетті. Сосын олар әмірші қойған сұрақтарға жауап берді. Ол әңгіменің мән-жайын алысырақта, тұт ағашының түбінде тұрған бір топ адам естіген жоқ. Көбі мына баққа алғаш рет аттап отырғанды. Көз алдарында болып жатқан мынау қызылды жасылды қимыр қыбырдың бірін де қалдырмай қадағалай қарап отыр. Елшілер жолдың екінші бетіне, уәзірлер отырған сәкіге қарама-қарсы қойылған биік сәкіге барып жайғасты. Енді қызметшілер үшеу-төртеулі қолдасып, сыртын алтынның буымен шайған 4 құлақ талыс табақтарды лықа толтырып ет әкелді. Әміршіге 20 қадамдай қалғанда жерге қойды да, қолдарын қусырып, тағзым еткен күйлері алқадан шығып алыстай берді. Оларды алдарына былғары жапқыш байлаған басқа жігіттер алмастырды. Қындарынан бір-бір сапы суырып ап, қолдарына көз леспей ет турай жөнелді. Әр алуан гүлдің хош иісі мен хауыздағы судың лебі ғана сезіліп тұрған салқын бақ ішіне, жаз қойдың жылы жұмсағы мен сүр қазы, жал жаяның тәбет қытықтар тәтті иісі аңқып қоя берді. Тай терісінен жасалған он шақты талыс ет ә дегенше туралып та бітті. Ет тураған жігіттер туралған етті қастарында иін тіресіп тізіліп тұрған алтын, күміс қыш табақтарға бөліп-бөліп салды да тағзым етіп шығып кетті. Қолдарына сырлы ағаш тегіне ұстаған бір топ жігіт шықты. Әуелі олар сорпа толы тегенелерін жерге қойып, оған дәрі дәрмек қосып тұздық әзірледі. Сосын оны сырлы ожаумен табақтарға құйды да, әр қайсысының үстіне ортасынан 4 бүктеп жұп-жұқа шелпек салды. Табақ әбден әзірленіп болғанда, олар да орындарын босатты. Сарай әкімдері әр табақты екеулеп көтеріп, әміршінің, елшілердің,
өзірлердің алдарына апарып қойды. Төменгі жақтағыларға табақты жай қызметші жігіттер таратты. Еттен кейін жеміс берілді. Ең соңында бал қосып аштылған тәтті қымыз ішілді. Қонағасы біткен соң, манадан бері есік жақта тұрып қалған сыйлық көтергендер шеруі ортаға ауызды. Елшілер әкелген меруерт балдақ алмас қылыштар, зер төгіп тіккен құндыз тондар, ираны кілемдер, жеке-жеке табақтарға салып көтерген бас алтын інжу маржан, лағыл тастар, қымбат аң терлерін жұрт қапысыз көріп алсын дегенде ақ, аяқтарын маң-маң басып әміршінің алдына жақындады, тізе бүгіп тағзым еткен мәзірет жасады. Сәл кідірді. Әмірші сыйлықты қабыл алғанын білдіріп, елшілер жаққа басын изеді. Елшілер тағы да әлдене шерет бастарын еп тағзым етті. Сыйлық көтергендер шеруі орындарынан қайтадан қозғалып, қымбат бұйымдарды сарайға қарай алып жүрді. Әмірші орнынан тұрды. Бұлайғы жұрт та дүркірей көтерілді. Қабылдаудан қайтып келе жатқандарға алпамса алты піл құлаш тұмсықтарын жерге төсеп, тізелерін бүгіп тағзым етті. Қақпа алдындағы сақшылар да найзаларын төмен түсіріп, бастарын иді. Көп ұзамай хан жаңа мешіттің құрметіне үлкен той өткізетін болды. Әмірші бағының ту сыртында қысы жазы тусырап бос жататын ашық алаңға жұрт түн ішінде алаулатып от жағып шатыр тікті. Ұлы тойдың бәрі де осы арада өтіп жүргендіктен қала тұрғындары кәсібіне, дәреже дәулетіне қарай көше-көшеге бөлініп қойылғанды. Әр көшенің екі бетінде сылдырап арық ағып жататынды. Әр кім өз шатырын қай көшеге тігетінін алдын ала білетін. Ертеңіне таңертең құлазып бос жатқан тегістік қатар-қатар тігілген қызылды-жасылды көп шатырға толды. Ең шетте етікші, тігінші, ұсақ кәсіпқорлардың шағын шатырлары. Ортаға қарай озған сайын шатырлардың көлемі де, көркі де өсе түседі. Әсіресе дәулеттілер мен дәрежелілердің бәсекемен тіккен шатырларының сәні мен салтанаты бір-бірінен асады. Тойға тігілген шатырлар алыстан қарағанда бірте-бірте сатылап биіктей түскен аспан астын бір өзі толтырардай алабажақ алып орда секілді. Сол орданың күмбес шаңырағындай боп қақ ортаға жан-жағын биіктігі кісі бойы қол созым шымқай көк жібек шымылдықпен қоршалған кең ауланың ішіне әр қабырғасы ат шаптырардай ұзын төрт бұрышты әмірші шатыры орнапты. Оның тас төбесіне 20 кісі бойы 12 сырыққа тіреліп зәулім күмбес көтерілген. 12 сырықтың басына шұбатылып қызылды-жасылды жібек байланған. Олар 12 жерге өріп тастаған гүл алқадай жерге жеткенше күлтеленіп төгіліп тұр. Осындай абажа шатырдың әр бұрышынан қақ ортаға созылған, әр қайсысының басында айдың суреті салынған төрт ұзын бақан бір-бірімен айқышақ қауып байласыпты да, соларды тіреу ғып үстіне шағын мұнара орнатылыпты. Шатырдың ішкі жағына шыр айналдыра зер төккен қызыл мауыт ұсталыпты. Күмбез басталатын жердегі төрт кірегенің төрт бұрышына қанатын қомдап ұшқалы отырған қыран бейнеленіпті. Әмірші шатырының қасына 11 ханымның отаулары тігіліпті. Олардың әр қайсысы бөлек-бөлек жібек қоршаумен қоршалыпты. Ортадағы 12 қоршаудың ара-арасынан бір-біріне қатысып тұратын жол қалдырылған. Тағы есі мен ханымдар түскен 12 шатырдың сыртынан шыр қайналдыра ортақ қоршау ұсталған. Оның сыртынан жағалай шарап құйылған емен күбілер тізіліп тұр. Атты жасақ 12 орданы күні-түні міз бақпай күзетеді. Оларға бас уәзірдің рұқсатынсыз ешкім жіберілмейді. Қадірлі қонақтардың алдында сақшылар күнге жалтылдап, лапылдап тұрған суық найзаларын төмен түсіріп тағзым етеді. Сол қыл шашағы топыраққа бұлғанып, жер сүзіп жатқан сұсты найзалардың арасынан Жаппар да ішке өтті. Әмірші оны да тойдың алғашқы күні өз шатырына шақырып шараппен сыйламақ. Зәулім шатырдың қақ ортасында алтын тақ қойылып, одан әрі әмірші әулетіне саты-саты биік сәкі орнатылыпты.
Сырттан келетін қонақтар орын-орнына жайғасып болған соң, есіктен ылдырмақ-шылдырмақ арқалаған сайқы мазақтар атып-атып кірді. Олар дәл хан тақыт алдына барып, ұлы әмірші соңғы жорығында жеңіп қайтқан падишаларды әжуалайтын ойын көрсетті. Шатырдағы қонақтар сайқымазақтардың ыржалаңына қосыла күлуге әміршіден айбынды. Әмірші жұртқа сыр алдырғысы келмей күле алмады. Сайқымазақтардың өздері ғана мәз-майран боп жүрді. Ойын біткенде қазына бастығы сайқымазақтардың бастығына табақшаға салып зер қалта ұсынды. Сайқымазақтар бастарын жерге жеткізе иіп тағзым еткен қалыптары есікке қарай жылыстай берді. Олардың опыр-топыр есіктен шыға беруі ақ мұң екен көрші қоршаудан бәйбіше көрінді. Ол үстіне түгел көміп тұратын, зер шайып кестеленген қызыл көйлек кепті. Оның сүйретілген ұзын етегін 15 әйел көтеріп келеді. Ханымның әбден қапысыз опалап сүрмеленген беті қағаздай аппақ. Оның үстіне бет аузын төгілген ақ селдір пердемен қымтап алыпты. Басына, өне бойына асыл тасты аямай төккен мұнара іспетті биік сәукеле кепті. Оның салпыншақ қызыл мауыты етегі екі иығын жауып тұр. Мойнына әр жер әр жеріне лағыл мен меруертті алма кезектестіріп, көз қадаған алтын алқа тағыпты. Сәукеленің өзге салтанаты аз болғандай, оның қақ ұшар басына әмірші тәжінің төбесіндей алтын төбелдірік орнатылыпты. Оның қақ ортасында баданадай-баданадай үш лағыл қызыл шоқ боп жанып тұр. Төбелдіріктің төбесіне үкі қондырылған. Оның ұзын майса қауырсындары ханымның екі құлағына жеткенше екі айырылып төгіліп тұр. Ханым әр аттаған сайын басындағы ауыр сәукеле бұлғаңдап, әр бағытқа ауып-ауып түседі. Жан-жағынан бірнеше әйел қолымен демеп келеді. Бәйбішенің мөлт қара шашы екі иығынан төгіле құлапты. Ханымға 100 әйел нөкер еріпті. Осынша ұзын шыбақ шеруді хан әйелдерін күзететін бір топ азбан құл бастапты. Олар адымдарынан жер ойлатындай ақ маң-маң басып, маңғаздана қалыпты. Ханымға құрмет көрсетіп, тағзым етіп, бастарын иіп тұрған қалың қауымға танауларын көтеріп, кісімсіне қарайды. Ханым әміршіден сәл кейінірек барып отырды. Бәйбіше енді жайғасып бола бергенде, екінші жақ қоршаудан 100 әйел нөкерімен кіші ханым көрінді. Оның да салтанаты бәйбішенің салтанатынан бір кем емес. Ол бәйбішеден сәл төменірек жайғасты. Екеуінен кейін әміршінің жеті келіні кеп қастарынан орын алды. Әмірші отырған жақ үкілері бұлғаңдаған аруларға толып, құдды бір пейіштің төрінде елден ерек көрікке бөленді. Жаппар, арулардың ақ жүзі лағыл, меруерт, алтын зер атлас, жібек ию қию араласып, сан алуан бояу аймаласқан сол бір тұстан көзін ала алмады. Ханымдар әбден жайғасып болған соң шарап пен қымыз әкелінді. Қолына ұзын ақ шайы сүлгі ұстаған ханзадалар шықты. Оларға ілесе кішкене алтын тостағандар салынған алтын табақша көтеріп, қызметші жігіттер көрінді. Жолдың қақ ортасына жеткенде ханзадалар оң тізелерін бүгіп тағзым етті. Сосын қызметшілер ұсынған табақшадағы тостағанды қолдарындағы шайы сүлгімен қусыра ұстап, ханымдардың алдына барып, тағы да жер тізерлеп тағзым етіп, сусын ұсынды. Ханымдар тостағанды қолдарына алған бойда ханзадалар бір адым кейін шегініп, сусын ішіліп болғанша жер тізерлеген қалыптары міз бақпай күтіп отырды. Ханымдар сусын ішіп болған соң бос тостағандарды сүлгімен алып, тағы да тізелерін бүгіп тағзым етеді де, сыртын бермей шегіншектеген қалыптары шатырдан шығып кетеді. 60 шебер орналасқан босаға тұстағы меймандарға екеу-екеуіне бір-бір қызметшіден шарап құйып тұрды. Әмірші сарқытын сарқып ішпеуге ешкімнің де қақысы жоқ. Күн бата қонақтар падиша шатыры тұрған жібек қоршаудан көздері бұлдырап әзер шығып, ойын сауық қызып жатқан өз көшелеріне беттеді. Жұлдыздары жымыңдап жаз түні орнап келеді.
күндізгі қапырық су сепкендей басылған. Салқын кеште самсаған шатырлардың арасында тойға жиылған жұрт жаққан ала оттар жарқырайды. От төңірегі ығы-жығы адам. Сырықтай ұзын кернейлердің ішкі тымық ауаны дал-дал жыртқан өткірде өжет даусына дамылсыз соғылған дабыл мен тамашашы қара нөпір халықтың шарап ішкен шат-шадыман көңіл күйін шерткен дутардың, сарнаған қылқобыздың, күңіренген сарнайдың, сызылған сыбызғының сан алуан үні қосылыпты. Біресе бастарында тақия, көк ала жібек шапанның белін сарғыш түрме белбеумен қынай буған қыпша бел жігіттер саусақтарын сытырлатып, ойнақы да отты би билесе, енді бірде торғын жібектің үстінде тарам-тарам сансыз бұрымдары төгіліп, ақ білегін ақ сазандай ойнақтатып, сұлу қыздар бұран қағады. Бүйірлі жез шайқазанды ортаға алып, бір-бір ақ құманды дербес емденген топ-топ еркектер бірінің сөзін бірі іліп ала жөнеліп, қарқ-қарқ күліп, қағытпа сөзге қарық боп жатыр. Астына отты аямай өртеген дәу-дәу тай қазандардың қақпағы ашылғанда, қапысыз бұқтырылған күріш балаудың иесі кешкі аспанның астын бір өзі жайлап аңқып қоя береді. Жеңін шынтағынан асыра түріп тастаған, өңшең бір мұрты жылтыраған, аспаз еркектердің қолында ойнақ салған тал-тал қауаптан астында жайнап жатқан қызыл сексеуіл шоғына шып-шып май тамады. Жастың да, кәрінің де мұрттарынан шарап тамшылайды. Әсем саз құлағыңа майдай жағып, мұрныңды өңшең бір тәтті иіс қытықтайды. Ашық аспан астында мыңдаған саржалқын алау асыр салып би билейді. Ду-ду күлкі, туман әбден қызып алған. Жұрттың бәрі мәз майрам. Әмірші тойының тұсында адамдардың бір-біріне қоқаңдап қыр көрсетуіне тыйым салынған. Той тұсында бола беретін анау-мынау күнә кемшімнің бәрі кешірімді. Тек шеннен шықпаса болғаны. Ал шеннен шыққандардың шаруасы бізбен болсын деп, шатырлардан былайыраққа оқшау төбенің басына қатар-қатар құрылған дар ағаштар әлекедей жаланып тұр. Той өткен соң әмірші жаңа мешітке барып, намазға жығылып бата алды да батыс жаққа жорыққа аттанды. Ол жорыққа аттанған бойда Жаппардың жатқан үйінің қожасы Ахмет бай қызын ұзатты. Кеш болса, көшедегі арықтың сылдырынан басқа ештеңе естілмейтін тыныш көшедегі Ахмет байдың шағын ауласының абыр-сабыр болғанына екі аптадан асып барады. Елдің ең алдымен күбінгені де Ахмет байдың өзі-ді. Тамаша десе, ішкен асын жерге қоятын саудагер тойға бір апта қалғанда ақ сандықтың түбінде жатқан тойға киетін киімнің бәрін алдырды. Сосын айнаның алдына барып, ұлы сәскеге дейін отырады да қояды. Әуелі басына сәлде орайды. Былай орайды, айнаға қарайды, келмей тұрған тәрізді. Олай орайды, айнаға қарайды, келмей тұрған тәрізді. Қатын бер келіп кетші. Әйелі я бақша суарып жатады, я тандыр нан жауып жатады. Кеуінің шақырғанын қапелімде естімей қалады. Қатын, керең боп қалғансың ба? Ауланың әлде бір түбінен жер астынан шыққандай тұншыққан әлсіз дауыс естіледі. О, не боп қалды байеке? Ахмет бай күйіп піседі. Әу, бері кел, бері. Әйел қолын етегіне сүртіп, кеуіп отырған бөлмеге беттейді. Маған қарашы, иә. Не иә-иә дей бересің? Көрмеймісің? Көріп тұрмын байекесі. Нені көріп тұрсың? Сізді көріп тұрмын байекесі. Ахмет байдың бұдан арғыға шыдамы жетпейді. Кеуінің неге ашуланғанына түсіне алмай, аң-таң боп тұрған әйелін басындағы дағарадай сәлдесін шешіп алады да, құлаштап тұрып, бір тартып үйден шығып кетеді. Шебер жігіт есік алдындағы саяжайда бұның бәрін естіп, ішінен мырс-мырс күліп отырады. Ахмет байдың даусы біраз уақытқа тынып қалады. Бір уақыттарда барып өзі көрінеді. Басында дағара сәлде, үстінде қырмызы шапан, аяқта көк сауыр кебіс. Дегене қарынды ені бір қарыз деңмен белбеумен буып салған. Шапанының ойық омырауынан әппақ шайы көйлегі жарқырайды. Мейманнан, ұста үкә,
Қалай деп сұрайды. Келісіп тұр, байеке. Ахмет бай саяжайдан шалқақтай басып төмен түседі. Ауланың әлде бір түкпірінде жүрген әйеліне «Қатын, дүкен бүгін ашылмайды» деп бір айғайлайды да, қолын құлаштай сермеп, бірақ біреу екі аяғын тұсап қойғандай, адымын жазбай тыпыр-тыпыр басып дарбазаға беттейді. Содан ұмырт түсе бірақ оралады. Дарбазадан аттамай жатып, «Қатын, құманыңда су бар ма?» деп айғайлайды. Жезлегендегі ыстық суға аяғын малып отырып, су құйып тұрған әйеліне, үй қожасының алдынан шыққан Жаппарға, тандырдың қасында тамақ пісіріп жүрген қызына, ауланың түбіндегі шошалада сабан қажап тұрған есегіне, одан әрі дөңкейіп-дөңкейіп көрінген қоз доңғалақ арбаға, көптен бері қол тигізілмеген мыжық-мыжық дуалға, бозғылт аспанда енді-енді жымыңдап көріне бастаған бірен-саран жұлдыздарға, арықта су сылдырап ағып жатқан тыныш көшеге, көрші қолаңға, он сан сарайлары мен хан бағына, күллі шаһарға, тіпті күллі дүниеге түгел естілсін. Ахмет байдың бүгін базардан не бітіріп қайтқанының бәрі де түгел білсін дегендей даусы саңқылдап, қай саудагердің дүкеніне кіріп, киімін көрсеткенін, кіммен балағаттасып, кіммен тәшкелескенін, кімге тіл тигізгенін, шайханада неше құман шай ішкенін, әскияда кімнің шамына тигенін, кімнің бөденесіне бәс тіккенін, бәрін-бәрін түк қалдырмай тәптіштеп түгел айтып береді. Сосын сәлдесін, шапанын шалбарын, ең соңында көк сауыр кебісін әйелінің қарына бір-бірлеп арта береді. Киімге егіне дейін көміліп, үйге бұрыла берген әйелін әлденесі ұмыт қалғандай кілт кідіртіп. «Айтпақшы, көрпен қанша болды?» деп оқыс сауал қояды. Әйелі көрпенің саны қаншаға жеткенін айтады. «Той деген болып қалды, байқа» деп бір сыз көрсетіп қойып, шақшасынан насыбай ап ескейді. Ауланы басына көтеріп, бақырып шақырып бір түшкіргенде, көкірегінің басына қонақтап тұрған барша зілмен бірге, көңіліндегі барша сөзде сыртқа бір жола атып кеткендей, Ахмет бай содан қайтып үндемейді. Тамақтанып алған соң, еркектер бөлмесіне Жаппардың қасына салынған төсегіне жантаяды да, басы жастыққа тиер-тиместен қорылдап алып жөнеледі. Ышқынып-ышқынып барып, бір басылып, қайтадан қоздайтын Ахмет байдың түнгі хикаясын тыңдап жатқан жас жігіттің қапелімде ұйқысы келмейді. Ұлы әміршінің байтақ шаһары тып-тыныш. Кесек дарбазалардың ішіндегі сықсима оттардың бәрі өшкен. Жұрттың бәрі ұйқыда, тек Жаппар ғана ояу. Солай әрі дөңбекшіп, бері дөңбекшіп жатады-жатады да бір уақыттарда қалжырап ұйықтап кетеді. Кенет бөлменің іші құлаққа ұрған танадай тым-тырыс бола қалады. Жаппар оқыс тыныштықтан оянып кетеді. Ахмет байдың төсегі бос жатыр. Аң-таң боп айналаға қарайды. Қарсыдағы әйелдер бөлмесі есігінің болмашы сықырын естігенде барып, ұйқылы ояу жымиып қойып, бір аунап түседі. Елден ала бөтен Ахмет байдың өзі асығып күткен тойда келді. Ауланың ішіне 3-4 жерге тай қазан асылып, палау басылды. Әлдене жерге шоқ өртеліп, кәуап пісірілді. Тандырда от кеткен жоқ. Аулада дәм иісі, еркектер бөлмесінде шарап пен тер иісі, әйелдер бөлмесінде миуа мен әтір иісі. Күні бойы ішу жеу, арасында дутар мен дабыл даусы. Еркектер бөлмесінде шыр қайнала отырған алқа топтың қақ ортасында саусақтарын сыртылдатып 11-12 жасар бала билейді. Қалғандары дабылдың ырғағына қосылып, тершіген жүнді сомырауларын жұдырықтарымен сарт-сарт сабалайды. Әйелдер бөлмесінде буындары бұлқылдаған қыздар билейді. Серіктері алақандары ауырғанша аямай қол соғып қошеметтеп бағады. Күннің қызылы семе еркектер бөлмесінде тойға арнайы шақырылған қази қолындағы күміс сақина салған тостағанға неке суын құйып, қасына күйеу мен қалыңдықтың куәгерін шақырды. Ақ некенің дұғасы оқылғасын қази қолындағы судан күйеуге бір ұрттатып, куәгер мен жігіттің жолдастарын ертіп, бөлек үйде шымылдық ішінде отырған қалыңдыққа беріп жіберді. Көп ұзамай тостаған қазидың қолына қайтып оралды. Ол екі әке мен күйеудің, куәгердің алдында дұға оқып,
ақ некеге бата берді. Дастархан қайта жайылды. Ойын-сауық қайта жалғасты. Түн ортасынан ауды. Күйеу жігіт қалыңдығын көруге баратынын айтып, әйелдер бөлмесіне хабар салды. Әйелдер бөлмесіндегі әбігер көбейді. Бәрі қолдарына бір-бір шырақ жағып ұстады. Кеудің алдынан шықты. Бөлмеде шымылдықтың әр жағындағы қалыңдықтан басқа ешкім қалған жоқ. Соңына дулдаған бір топ жас жігіттерді ерткен күйеу әйелдер отырған бөлмеге беттеді. Олардың есікті ашып қалуақ мұң екен опыр-топыр басталды да кетті. Әйелдер жас жігіттерге дүрсе қоя беріп, күйеу тартпаққа көшті. Бажылдаған әйел даусы, күйген шүберегесі. Кейбір жігіттердің сақалына от тиіп, шапанының етегімен ұрғыштап сөндіре алмай жүр. Ақыры әйелдер күйеуді жігіттерден тартып алды. Біреуі оның басын қолтығына қысып ап, төрдегі шымылдыққа қарай сүйреле жөнеліп еді, бір топ әйел жапа тармағай соңдарынан жүгірді. Күйеуден айырылып қалған жігіттер өз бөлмелеріне оралып, дастархан басына қайта отырды. Әйелдер бөлмесіндегі күйеу жігіт дастархан басында отырғандардың әр қайсысына қыз көрсетер сыйлық таратты. Ал қыз-келіншектер ән салып, би билеп күйеу жігіттің көңілін көтерді. Соның бәрінде жас келін шымылдықтың ар жағында 30-40 көрпенің бірінің үстін бірін қабаттай берген. Ертең күйеуінің үйіне өзімен бірге алып баратын жасау төсегінде жападан жалғыз сарылып отырды да қойды. Күйеу жігіт шымылдық ішіне келіншегінің құрбыларын әбден риза қылған соң барып кірді. Екеуіне бір табақ палау мен жеміс әкеліп қойылды. Шымылдық сыртында дастархан басында дуылдасып өзге қыз келіншектер отыр. Түннің бір уағы болды. Қатар-қатар жүк жиналған керме жіптерге қалыңдықтың киімдері жарқыратып жайып қойылған. Жерде қалыңдықтың етіктері, кебіс мәселелері тізіліп тұрған әлем-жәлем бөлмеде қыз бен жігіт жалғыз қалды. Қу келіншектер кетерінде шамды сөндіре кеткен. Жас келін мен күйеуді оңаша қалдырып, шығып кеткен саха келіншектер есік терезеден тың-тыңдайды. Әуелі дымдары ішінде боп, үн-түнсіз тұратын олар әлде бір уақытта бір-біріне сыпсыңдай жөнеледі. Енді біраздан соң сылқ-сылқ күле бастайды. Неге күлгенімізді жұрт біліп қалмасын, жайрақ күлсейші деп, бірінің бірі мұқынынан үзіп-үзіп алады. Сосын іштегі дыбыс басылған кезде, олар да күлкілерін пышақ кескенде тез тыя қояды. Қапелімде не болып, не қойғанын біле алмай, аңтарылып тұрып қалады да, сәлден кейін бір-бірімен сыбырласып кеңес құрады. Сосын іштерінен біреуіне жас шыбайлардың есігін қағуды тапсырады. Есік қаққанда, ар жағынан күйеу кеп есік ашады. Әлгі әйел онымен бірге сып етіп бөлмеге еніп кетеді. Көп замай қолына күйеу мен қалыңдықтың берген сыйлығын ұстап қайта шығады. Сол ақ екен, таң атқалы ол не айтып келер екен деп сабырлары сарқылып тұрған әйелдер ду күліп жібереді. Бәрі жапа тармағай сыртқа, қалыңдық пен күйеудің шешесі қос құдағиға жүгіріп, екеуінен шүйінші алады. Ертеңіне күн шыға күйеу жігіттер отырған бөлмеге бойдақ достарымен ақырғы рет думан құруға қайтып келеді. Бұдан былай ол үй иесі бойдақтармен бірге жүріп тұра алмайды. Бөлме ішіндегілер күйеу жігітті ортаға алып дуылдасып жатқанда Жаппар сыртқа шығып кетті. Кешеден бергі ың-жыңнан басы зеңгіріп, дарбаза алдындағы жалғыз тұттың көлеңкесіне зорға жетті. Сол түні түс қайта той тарқады. Күйеу жігіт үйіне кетті. Қалыңдық әке-шешесінің үйінде қала берді. Ахмет бай тойға киген сәнді шапанын шешкісі келмегендей үйіне бір кіріп, бір шығып көлбеңдеп жүр. Қалыңдық шымылдық құрулы үйде. Көрші қолаңның 4-5 қатыны ауыздары жалпылдап, әлденелерді сыпсың-сыпсың әңгімелеп, ыдыс аяқ жинасып жүр. Жаппар сең соғып кеткендей мең-зең, көз алдында күйбеңдеп жүрген адамдарға таңыр қайғарайды. Сол күні бөлме іші күндегіден ала бөтен қапырық боп кеткендей, түнде де тыпыршып жата алмады. Жалаң аяғына кебіс сұғып, сыртқа шығып еді, ай сүттей жарық екен. Шым дуал біреу кеп әктеп кеткендей тым бозарып кетіпті. Ауланың түкпірінде сабан қажап тұрған есектің бір сарынды тысыр-тысырынан басқа дыбыста жоқ. Ол есік алдындағы бастырмада тіреу жөке ағашқа арқасын сүйеп, түнгі самалға омырауын тосып тұра қалды.
кенет әлдене дүк ете түскендей болды. Ол қақпа жаққа қарап еді, көзіне ештеңе түспеді. Әлгі дүк еткен дыбыс жерге сіңіп кеткендей, артынан ешқандай сыбыс шықпады. Бұл аң-таң. Құлағын тұрып тыңдайдық. Сол баяғы шошаладағы есектің тысыр-тысыр сабан қажағаны ғана естіледі. Қапелімде әлгі дүсірдің қай жақтан шыққанын да аңғара алмай қалды. Қайтадан дыбыс шықпаған соң аяғын еппен басып бастырмадан шықты. Жалаң аяқ сұға салған кебісі өкшесіне шылп-шылп соғады. Әлдекім үйдің көлеңке жақ сыртына сып бергендей болды. Ол кілт кідірді. Ілгері басарын, не кейін қайтарын біле алмай біраз аңырды. Жүрегі дүрс-дүрс етеді. Не де болса тәуекелге бел буып, тез-тез басып көлеңкеге беттеді. Сол ақ екен үй сыртынан біреу жұлдыздай атылып шықты да шым дуалға қарай жүгіре жөнелді. Бода кебісін сылпылдатып соңынан қуып берді. Қашқын дуалға жете беріп жалт бұрылды да қалт тоқтап қалды. Шым дуалға асыла берген қолы сылқ төмен түсті. Сосын қашан бұл қасына барғанша тырп етпей тосып тұрды. Қол созымдай жер қалғанда барып тіл қатты. «Ей, Ахмедаға екен десем, сен екенсің ғой?» Даусынан тани кетті. Кешегі күйеу жігіт. Жөндес қабағын түгел түкірейтіп, бұған жек көріп, не мүсіркеп тұрғаны белгісіз, езуіне күлкі үйіріп, шаншыла қарап алды да жайбарақат үйге беттеді. Құрық сүйреткендей, ай астында ерсі ербеңдеген ұзын көлеңкесін соңына ертіп кетіп барады. Жаңа ғана қашып пысып жүргенін ұмытып кеткендей, талтаң-талтаң. Ұзын тұра көлеңке үйдің бұрышынан айнала бере, ұры иттің құйрығындай бір бұлаң етті де ғайып болды. Жаппар көзіне қос көрінген кісіше, ай нұрынан ақ шаңылтақ боп жатқан аула ішіне аңырап қарап тұрып қалды. Содан бір апта бойы түн ортасы ауа бере ақ, бұл жатқан бөлменің терезесінің түбіне әлдене дік ете қалады да, артынша қалыңдық жататын бөлменің есігі сықырлап ашылады. Кеу жігіт қалыңдығын бір жыл бойы қайын жұртында қалтырып, түн баласы қайын атасы мен қайын енесінің көзіне түспей, ұрланып барып түнеп тұратын әдетті ақыр аяғына дейін ұстануға әлденеден тәуекелі жетпеді білем. Той өткесін бір аптадан соң ақ келіншегін өз үйіне алып кетті. Енді Жаппар әр кеш сайын жұмыстан қайтқанда аула ішіне бұрынғыдай емес, бір түрлі тосырқап қарайтын болды. Әр жері кетік-кетік кісі бойы шым дуалдың бұрынғы қалпы. Бір бұрышқа сүйей салған шаңырақтай-шаңырақтай қоз дөңгелек арбада бәз баяғы орнында тырп етпей тұр. Түкпірдегі сабан салулы шошаладағы көк есек те бұрынғысынша күтір-күтір күйсегенінен танбайды. Бірақ аула іші бұрынғысында емес, қаңырап тұрған сияқты. Ахмет бай бұрынғысынша қарнын сипап кіріп, сипап шығып жүргенімен қауқылдай жөнелмейді. Туғалы бітпеген сабырды енді тапқандай. Кемпірде де дыбыс жоқ. Қап-қара пәранжа мен толарсаққа дейін шұбалта жабылған қоңыр шапанының ар жағындағы бүлк-бүлк қыбыр ғана оның кеудесінде жан барынан хабар бергендей. Анада той тұсында қалыңдыққа шымылдық ұсталған бөлме енді Жаппарға тиді. Жас келіншектің алғашқы ақ неке түндері өткен бөлменің әттір, опа далап, сүрме иісі әлі бір жола өшіп үлгере қоймаған. Ол күн сайын қақ төрге салулы төсегіне жата бере бөтен, бірақ оған етене таныс, етене жақын әлде қандай сүйкімді иіс аңқып қоя бергендей болады да алабұртып жата алмайды. Көзін жұмдақ, тар бөлменің бұрыш-бұрышынан селдір перде жамылған, қолаң шашы төгілген әлде бір ару бұның төсегіне қарай аяғын санап басып, жақындап келе жатқандай болады. Көзін ашып алса, әйнектен емескі түскен айдың бозамық нұрынан басқа ештеңе жоқ. Солай біразға дейін көзін бір ашып, бір жұмып жатады да, қос кірпіктің астына шойын қиып қойғандай боп, көз аңғары зіл тартқанда барып, амалсыз қалжырап ұйықтайды. Түсінде де әлгі бір елес бұның қасына қол созымдай жерге төсек салып жүреді. Ақ мамық төсекке бір сүңгиді де тырп етпей жатып алады. Бұл өз-өзінен тағаты таусылып, тыныш та жата алмай, тұрып та кете алмай арпалысумен болады.
Тұрайын десе, әлде бір сиқыр ту сыртынан желім құйып қойғандай, тұла бойын қозғай алмайды. Басын біреу майса құмаққа көміп тастағандай, әлгі бір жұмбақ ару жатқан жаққа аударылып қарайын десе, зіл боп жабысып жібермейді. Тек бір уақыттарда ғана ұйып қалған қолына жан бітеді. Жанындағы төсекке қарай жайлап соза түседі. Қос мамық жастыққа жете бергенде созулы білегі тастай бірдеңеге тақ ете қалады. Жаппар ұйқысынан шошып оянады. Осылай өз-өзінен елегізіп, дөңбекшумен өткен мазасыз түндерден соң жұмыс басында да өне бойы зіл тартады да жүреді. Ахмет бай қызын ұзатқан соң ол бір түрлі көлденең көзге ашылмай тас түйін боп өз-өзінен тығылып тұйықталып алған. Хан жорыққа аттанарында байтақ шаһарда жұрттың бағы ішінде ашық алаңдарда сауда жасап, әлемдегі ең үлкен астананың көшелерін айқай-ұйқайға толтырып, ат пен есектің тұяғынан ұшқан шаң тозаңға бөктіріп қоюға тыйым салып, қаланың бір шетінен екінші шетіне шыққанша созылатын жабық көше салуды бұйырғанды. Сол жабық көшенің екі бетіне саудагер бұйымдарын сататын дүкендер ашып, ортаға күні-түні су шашып тұратын хауыздар орнатуды тапсырғанды. Содан бері түн баласы тасыр-күсір, қорғандағы құлдар кеп, болашақ көше өтетін жердегі үйлер мен дуалдарды қиратады. Таң атқанша қираған үйдің орнын айнадай ғып тазалап қояды. Ал бұлар таңертең тазартылған жерге жабық базардың дүкендерін салады. Жабық базар шаһардың орта тұсынан енді-енді ғана асып барады. Қыс айларында жерге тоң қатып қап, құрылыс маңдымай қойды. Күні бойы жүздеген шебердің қатар отырып ап, тас қалағаны, құрылыс басының абыр-жабыры қажыта ма, жоқ көңілі бір жола торықты ма, Жаппар енді түн баласы аласырып шығатын мінезді тыйып келеді. Бұрын көз алдында үлбіреп тұрып алатын Зухра бейнесі де бірте-бірте көмескі тартқандай. Бұрын бір үйде тұрып, күнде көріп жүретін таныс жүз бір жылдан бері мынау шым-шытырық дуалдарға толы шаһардың әлде бір жеріндегі бөтен үйге барып тығылып ап, енді қайтып көзге түспей қойған соң көкірегінде сайрап тұрған күлімкөз елес те бірте-бірте солғын мұнар ортасына шегіне түскендей. Алайда қайыптан тайып ойына түсіп кеткенде жап жалаңа шомырауын аяз сүйіп алғандай жүрек тұсы мұздап қоя береді. Торығу мен қимастықтың екі ұдай сезімі қанша ит шығыс түсіп келсе де енді-енді бір-біріне бел алдыра бастапты. Жаппар бұрынғыдай емес, әлденеге тас түйін боп бойын жиып алыпты. Жүріс тұрысынан да қас қабақ көз тастасынан да торыққандық байқалады. Енді алдындағы қатар-қатар қаланып жатқан тастан басқа ештеңеге алаңдамауға белін бекем буғандай. Бір-біріне тізбектере түсіп жатқан қыш тастар бұның буалдыр мұң, бұлыңғыр үміт, қапырық уайымынан аршылған ойларындай сараланып, сайрап жатыр. Жабық көше ұзара түсті. Әмірші жорыққа аттанып кеткелі де екі жылдың жүзі болып қалды. Хан қайтып келгенде өз бұйрығының орындалғанын көрсін деп бас шебер де қатты асығып жүр. Күнде ертемен елдің алдымен кеп шеберлердің жұмысын көріп кетеді. Қазір де әне жеңіл күймесін есік алдына доғарып тас қаланып жатқан жабық бастырманың астына кірді. Күндегідей жолындағы тас қалаушылардың қасына тоқтап тіл қатыспастан бірден түпке қарай аяңдады. Әлде тағы да бір шұғыл шаруа шықты мекен? Кімге беттеп келеді? Алдын кес-кестеп, әрлі-берлі тас тасып жүргендерге назар салған жоқ. Тартып келеді. Қайда жетіп тоқтар екен? Міне, мұның қасына таяп қалды. Тоқтамай өте шатын шығар. Жоқ, бұрылды. Иә, тұп-тура өзіне беттеді. Қасына келді. Еулі жатқан қыш тастардың үстіне аяғын салып тіл қатты. Жаппар, таста. Бұл не дегені? Жаппар оның бетіне қарады. Жүр, сарайға барамыз. Сені бас уәзір шақырып жатыр. Бас шебердің солқылдақ жеңіл арбасы бас уәзір отырған ақ сарайдың қақпасының алдына кеп тоқтады. Есік ашқан сақшылардың ара-арасымен алдына түсіп ап, асыға аяңдап бара жатқан бас шебердің соңынан ере берді.
Сарайдын сап салкын, саңыраган әлденеше бөлмелеринен өтүп, акыры бир самаладай көкшүл бөлмеде қақ ортадағы дөңгелек хауздың төр жағында ағаш сәкіде отырған бас уәзірдің де алдына жетті. Ол тағзым еткен сәлемін қабыл алды да, бұның бас аяғына ұзақ тесіле қарап отырды. Бір қауым уақыт өткен соң, не де болса айтайын деп тәуекелге бел буғандай аузын аша беріп, тағы да сүзіле қарап қойды. Сосын бас шебер жаққа бұрылып, "Неге шақыртқанымды айтып бедің?" деп сұрады. "Жоқ, тақсыр," деді бас шебер тағы да тағзым етіп. "Ендеше, Жаппар ұста, кіші ханым жорықтағы ұлы әмірші елге оралғанда көз қуансын деп мұнара тұрғызбақшы. Соны сізге салдырмақпыз," деді де бас уәзір тостағандай көзін бір төңкеріп қойды. Кімге болса да басын төмен салып жіберіп, егінің астынан жоғары қарай бажайлап бір шолып шығатын бас уәзірдің әдеті болса керек. Оның тесіле қалған бадырақ көзіне тік қарауға қаймыққандай Жаппар ұста иіліп тағзым етті. Бас уәзір ішіп жеп бара жатқан бадырақ көзін тағы да бір рет шыр көбелек айналдырып алды да, назарын енді Жаппардың екі иығынан асыра есік жаққа қарап, "Ұқтыңыз ғой," дей салды. Даусы бір түрлі салғырт шыққандай болды. Жаппар бұған не деу керек дегендей бас шеберге көз тастап еді, ол уәзірдің не дегенін атымен естімеген кісіше меңірейіп тұра берді. Жаппар бас шебердің бейтарап жүзіне аңтарыла қарап біраз тұрды да, бас уәзірдің өзінен жауап тосып отырғанын ойына түсіп асыға үсіге, "Ұқтым," дей салды. Содан Жаппар қазықты қайда қағарын білмей бір ай жүрді. Байтақ шаһардың ішінде бармаған, біресе жердің топырағына, біресе маңайдағы үйлерге жалтақ-жалтақ қарап, басын сипап тұрмаған жері қалмады. Ақыры ол мінген арба кіші ханым тұратын бақтың түстік жағындағы оңашалау алаңқайдан келіп бірақ шықты. Ескілікті обаның орыны қаланың былайғы табанынан бір шама биік сияқты. Топырағы да не кебіртік, не майда ұлпа емес, қатқақтау. Ертеңгі күні мұнараны шөгере-шөгере еңсесін түсіріп тастамайтындай. Тым бір қиын бұру шетте, бақынажай орталықта емес, жан жағы ашық. Шаһардағы аты шулы мешіт медреселер мен хан сарайлары да бұл арадан біраз жер. Төңірегінде көрушінің көзі мен көңілін бұрып әкететіндей ештеңе жоқ. Оңаша, терістік қапталында кіші ханымның сарайы ғана бар. О да көк мәуеден көрінбейді. Не де болса тәуекел деп қазықты сол араға қақты. Әр жер әр жерінен ін қазып, тышқан тесіп тастаған ескі үйік обаның төңірегіне жан жақтан шаңдатып арбалар келе бастады. Жал-жал қызыл кірпіштері елді. Белуарына дейін тыр жалаңа шешініп алған тұтқын құлдар, қара қайыс арқалары қақ төбеден шақырая қараған шілде күнінің астында жарқ-жырқ етіп жер қаза бастады. Темір күректермен бірге олар да жер қойнына сіңе түсті. Күннен күнге қомақтана түскен жал-жал топырақ биіктеген сайын, терге малшынған қара күрең иықтар көзден бір-бір ұшып, жер астына бір жола еніп жоқ болды. Жаппарда тыным жоқ. Болашақ мұнара тұратын обалықты біресе ана жағынан қарап, біресе мына жағынан қарап шапқылады да жүрді. Бір күндері 40 құл жер бетіне қайта шықты. Олар қазған шұңқырға енді Жаппар түсті. Шыжыған шілде күнінде жер асты қанша рахат көрінгенмен, бір-екі күннен кейін одан да жалықты. Жарыққа, жер бетіне құлшынды. Сонау төбеде көк нұр аспан жылтырап жатқан жарық дүниеге тез-тез жетіп алмаса, әлде бір тажал күш жер астына байлап тастайтындай, жоғарыдан теріз зембілге сап жіберіп тұрған қыш кірпіштерді асыға қалады. Ақыры құлдар қазған құдықты толтырып жердің бетіне шықты. Қара жердің қойнынан қақ жарып шығып келе жатқан тас бәйтерекке өткен кеткеннің көзі түсе бастады. Сонда балаң шебердің балғын көңілі көлденең көздің көп қарағанына бір түрлі масаптанып қалатынды шығарды. Осынау ескі обаның басында қыбырлап жүрген қарайған адамның ішінде тек бір бұған ғана көз алмай тесіле қарап тұрғандарды байқаса болды.
Bolşık etin kadala sorup, kalжыратып бара жатқан дамылсыз қозғалыс әлгі бір сарын, бір ырғақ пәтуасыздығынан айырылып, табан астында айрықша бір мән тауып сала береді. Ондайда шаршағанын да білмей қалады. Күн санап сатылап биіктей түскен мұнарамен бірге, о да жер бетінен кірпіш тасып балшық илеп кебеңдеп жүрген көп құлдар алыстай берді. Енді құлдар кірпіш пен тасты мұнараның үш жағындағы саты баспалдақтар мен зембілдеп тасытын болды. Екі кісі зорға айналып тұрардай таптар мұнарада жападан жалғыз. Жаңа салынып жатқан мұнараны кірпіштен кірпішке биіктеп, көкке өрмелеп бара жатқан шеберді алыстан тұрып қызықтайтындардың тобыры да сирей түсті. Енді олардың да мәні жоқ. Сонау жердің бетінде күйкентайдай боп тәлтиіп-тәлтиіп тұрғандардың бұған айтқан сөздері де, құмарта қараған көздері де жетпейді. Кірпіштер қайтадан ауыр тарта бастады. Тұсаулы аттың кейтін-кейтін жүрісіндей құрылысшының кірпіш санаған күйкі қимыл қыбыры мезігіп барады. Енді оның асқа күтетіні тас тасытындардың келіп тас түсіріп кеткені. Олардың ту сонау мұнара түбінен әуелі дүңгірлеп шығып, бірте-бірте тақ-тақ қатқылдана түсетін аяқтарының дыбысына құлағын тосады да тұрады. Құлдардың көбі шеттен келген. Бұл олардың сөзіне түсінбейді. Бірақ қасынан ақ тер, көк терге түскен еркектердің әншейінде тым ерсі, тіпті жиіркенішті көрінетін бір түрлі құдірет, күш беретіндей күңірсік иісі мүңкіп қоя бергенде, ол қалтарыс бір түкпірде қара аңсап тұрған тұсаулы аттың өзге жылқы көргендей оқыранбай, не кісінемей қалмайтынындай әлдене деп сөйлеп қалады. Құлдар бұның не айтып тұрғанына түсінбесе де, тістерін ақситып күліп қояды. Енді мұнара шаһардың таяу жердегі үйлерінен бой асыра бастады. Жақын махалалардың таптар көшелері мен аядай аулаларындағы қимыл қыбырдың бәрі көз алдында. Жатаған үйлердің ара-арасындағы әрлі-берлі шыбап жатқан қара ноқаттар, есек мінген, не жаяу кетіп бара жатқан көшедегі жұрт мың сан сүрлеуге түсіп ап, әрлі-берлі жөңкіліп жатқан әлде қандай кішкене мақұлқаттар секілді. Олардың көзге әзер шалынатын құрдым қарасы да, ерсілі қарсылы сеңдей сапырылысқан мәнсіз қозғалыстары да кісі күлерліктей. Әсіресе, базар маңы құмырсқаның илеуінен бір аумайды. Әншейінде арасында жүргенде қызығатын қызылды-жасылды дүниелер де мынадай зеңгір биіктен қарағанда құнсыз, қызықсыз, тіпті көзге де ілікпейді. Осы бір ұсақтықты, мәнсіз абыр-сабырды адамдар өздерінен өздері қасақана ойлап шығарғандай. Мынау ұлан ғасыр шалқар болмыста әр қайсысы алды-алдына шалқайып жүруге жер жетпегендей, бір-біріне соқтыға қақтыға жөңкілетін әне біреу сүрлеулерді кеңістікті кеңірдегінен алып қылғындыратын жолбарыстай көріп, төрт жағыңнан төрт тас жақтаумен қоршап, қыспаққа алып тұратын әне бір тас табыттарды тауып алыпты. Сондай бірінен бірі аумайтын тас қорапшалар арасында сұрықсыз сұрқай илеуде біріне бірі соқтығып, құмырсқаша құжынап жүріп, бір-бірімен тас лақтырысып әлек болады. Осынау мәнсіз илеу біріне бірі соқтыққан құмырсқаларын да мәңгіртіп жібергендей. Әйтпесе, мынау ұлан асыр кеңістікте бет-бетіне бытырап жүрмеспеді. Сонда олардың әрқайсысын жеке-жеке қуып өлтіретін кім бар дейсің? Ал мынандай бұжынап жатқан илеуді бір жайпап кетуге қай жау қызықпайды. Өзге илеулерді аямай таптап жүрген атақты билеуші өз илеуін жылдан жылға құжыната түсуде. Тап осы салып жатқан мұнарасының қажеті қанша? Көлденен көк аттының көзіне түртіп, екі аяқтылардың тағы бір илеуі бар деп жау шақыруға ма? Әлде мынандай қапас илеуге жуымаңдар, маң түзден айырылмаңдар деп ел үркітерге ме? Неге керек? Не үшін керек? Оны өзі де білмейді. Былтыр бадырақ көз бас уәзірден тапсырма алды да кірісіп кетті. Сонау мәуе бақтың ішінде әлде бір түкпірде бұған қарап отырған кіші ханымға керек болды дейді. Оның мынандай тас үйікке неге сонша құмар бола қалғанын ит біліп пе? Осылай шәлкес ойлар ойқастағанда ол мынау шым-шытырық сергелдең ойдан да
сергітетіндей бостан кеңістікке құлшынады. Мынау сұп сұрғылт шым үйіктер тасасында сағым шалып жатқан ұлы даланы көргісі келеді. Бірақ күн жеп, қуарып кеткен жер, өңдес шым дуалдар мен шым қабырғалар біріне-бірі астасып, араласып кеткен күзді күнгі лайсаң шалшықтай, мына бір еш бедер белгісі жоқ сыйсықсыз сұп-сұр перде, қайда қараса да көлкештеп көз алдында тұрып алады. Ол сол бықпырт лайсаңға тұншығып қалмаймын деп тырбынып, тас мұнараға ек асып, көкке қарай тырмыса түседі.